Нурсултан болашақ дәрігер, Марат Оспанов атындағы медициналық университеттің 6-ші курс студенті. Ақтөбе футбол командасының әлеуметтік желі парақшаларында ұйымдастырушы. Бойдақ, болашақ келіншегім текті жерден болса екен дейді. Қазақта сөз бар ба? Тектіден текті туады, тектілік тұқым қуады деген. Яғни бірінші болашақ жарымның тегіне қараймын, яғни тектілікті текті жерден шықса, яғни ол ертеңгі менің ұрпағымның, баламның нағашы жағынан көбіне көп әсер етеді. Баланың жақсы нағашыдан деген сөз бар. Сондықтан нағашысы жақсы болса, бала да жаман болмайды деймін. Тектілігіне қараймын, одан кейін имандылығына, исламда өзі төрт қағида бар ғой. Сұлулығына, байлығына, ақылдылығына және имандылығына қарайды. Солардың ішінде имансын таңдасаң, сен қателеспейсің деді. Яғни иманды болған азаматша ертеңгі болашақ ұрпақтың дұрыс өсуіне, дұрыс тәлім тәрбие алуына үлкен үміт күттіреді. Статистикаға сүйенсек, соңғы жылдары жастар отбасын құруға асықпайды. Соның салдарынан халықтың санын көбейту мүмкін болмай отыр. Нұрсұлтан қатарындағы қыз-жігіттер әуелі материалдық жағдайды жақсартып, үйлену керек деген принциппен өмір сүретіндігін айтады. Біріншіден, қазіргі таңда әлеуметтік жағдай, яғни қазір үйлену оңай, үй болу қиын деген зат бар ғой. Сөз бар. Соған байланысты қазір оқып жүріп, отбасын құрған жағдайда, ертеңгі күні өз отбасын қалай асырау, баланы қалай бағу, сол жақтары үлкен бір не бар да, қиыншылықтар бар дәл қазіргі таңда. Сондықтан көбінесе отбасын құру жағы екінші жоспар болып қалып тұрды. Солай деп ойлаймын өз басым. Сондықтан шамалы болса да етек жеңін жинап, ата-анасына көп ауыртпалық салмай, оқуын бітіргеннен кейін тұрмысқа шығу, отбасын құру жағы екінші жоспарда қалды. Кейбір жастар менің жарым идеал болу керек деген принципке жүгінеді дейді Нұрсұлтан. Алайда идеалды іздеп жүріп, бақытын жіберіп алуы әбден мүмкін деген оймен кейіпкеріміз толығымен келіседі. Жақсы қыздар жоқ деп көбінесе балдар айтады, яғни қандай болсаң сондай адам кездеседі дейді. Адам бірінші өзіне қарау керек. Яғни көбінесе идеал адам іздейді. Яғни пенде болғаннан кейін, адам болғаннан кейін кемшіліксіз адам болмайды. Кемшілік барлығында болады. Сол кемшіліктерге идеал адам дегеніміз қазіргі таңда жамандығынан жақсылығы көп адамды айта аламыз. Яғни ол адамның жаңағы 100-де 100 болмайды ешнәрсе. Кішкентай кемшілік болады, оған көз жұма қарау керек. Нұрсұлтан бүгінгі кейбір ер азаматтарымыз ұсақталып кеткенін айтады. Әйел затына қол жұмсап, жат іс-әрекеттерге баратыны өкінішті дейді. Сондықтан кезінде халықты жаудан қорғаған ата-бабаларымыздың ерлігін қайталамаса да, ерге тән қасиеттерді жоғалтып алмайық дейді. Алиса Манова, Алтынбек Даутов, Арайлы Таң.